қарағандының орталық демалыс мәдениет саябағы алдағы жылдары жаңаша кейіпте көркін әсемдеумен қоса ең бастысы демалушыларға ұсынар қызметін айтарлық жақсартқалы отыр орталық саябақты дамытудың жоба жоспары бүгін қалалық қамқоршылық кеңес мүшелеріне таныстырылып көпшілік пікірі тыңдалды қалалық билік орталық саябақты дамыту тұжырымдамасын әзірлеуге бірер уақыт жұмсап енді осынау жоба жоспарды қоғам өкілдерінен жасақталған қамқоршылық кеңесінің мүшелеріне жіктеп таныстырды мақсат кеншілер шаһарының басты көрікті жерлерінің бірі саналатын орталық саябақ келушілерге табиғат аясы аттракциондар орталығы емес ең алдымен кез келген жастағы жандарға демалып бой серкітуге айтарлық қолайлы тіпті спортпен шығармашылықпен айналсамын деуші жас кәріге де ыңғайлы жайлы жасақталған орын ету қала әкіміні орынбасары тұжырымдама әзірлеуде барлық жайды ескердік дейді бізге қала тұрғындары ескерткен бірінші мәселе орталық саябаққа келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету осыған байланысты бұйыл алғашқы рет алаңқайлар мен саябақтағы барлық бейнебақылау камераларындағы көріністі саябақтар басқармасы да жергілікті полиция қызметкерлері көре алатындай жағдай жасалып отыр сонымен қоса жауынгер интернационалистер көшесі бойында желтоқсан айында жаяу жүргінші бағдаршама орнатылып жолаушы қауіпсіздігі үшін барынша жағдай жасалатын болады саябақтағы көлді экологиялық тазарту жұмыстары да биылдан басталып барынша тыңғылықты жүргізілетін болды жалпы саябақтағы көл көз сүйсіндірер орын ғана емес алдағы жылдар суға түсіп бой серіктер, жаға жайы қарастырылған кешенді демалыс аумағы болғалы тұр саябақ тұжырымдамасында егде жастағы тұрғындарымыздың өтінішін яғни тыныш орын болса деген тілектерін ескерген саябақтың қайынды алқабы аумағында биылғы жылы тынығып отырар орындықтар орнатылып спорттық ойындар үшін үстелдер жасақтау жалпы спорттық үйірмелердің ұжымдық сабақтарын өткізуге құрылғылар жабдықтауда да қарастырылған саябақтағы футбол баскетбол теннис алаңдарын қалпына келтіру де көзделген демеушілер қаржысына тұрғызылар воркаут аймағына орында да саябақ қарастырылды. с точки зрения потребностей тұрғындар қажеттілігі де ескерілді бізде ата аналар әсіресе жас ата аналар саябақта бала арбасын жалға беретін орын болса қажеттілікке сай ана мен бала бөлмесін ашса деп өтініштерін жолдап жатады біз осы бағыттағы жұмысты алдағы көктемнен жүзеге асыруды көздеп отырмыз орталық саябақта ойын балаларының кеңестігін жаса өздерімен бірге ас ауқатын алып барып табиғат аясында тамақтанамын деуші демалушыларға пикник аланың құруда назарда айналмалы шеңбер аттракционында келешекте жаңаша кейіпте қалпына келтірілмек Вела жолдарды жекелей жасақтау да ескерілген қамқоршылық кеңесінің өкілдері тұжырымдамамен таныса келе саябақтың жасыл желекті аумағын құртпай ағаштар қатарын алға тартты Женеңіктер бұл қалыпқа келтіру барысында бірде бір дебір ағаш оталмайды дейді ал қала әкімі саябақта мәдениет бағытында музыкалық шығармашылық тұрғысынан жұмысты жандандыруды қалалық мәдениет бөліміне тапсырды жазғы ашық кинотеатр құрадыма, ма яки түрлі үйірме ұжымдардың өнерін жоспарлы көрсету бағытындағы істер бола бір реттік емес жүйелі қолға алса дейді бақытгүл матуова шалқар алтынбеков николай шевелев арна